Қайырлы күн, құрметті менің оқырмандарым. Райгүлдің каналына қош келдіңіздер. Бүгін біз мінекей осындай өрнек тоқып үйренетін боламыз. Бұл өрнек өзі бар болғаны 4 қатардан тұрады және 4 көзден. Мінекей. Ал кеттік ендеше осы өрнекті бүгін тоқып көрейік. Мен мына жерде 16 көз алдым және мынау теріс жағынан 2 оң 4 теріс, 2 оң 4 теріс, 2 оң қылып осылайна тоқып шықтым. Ал енді өрнегіміздің бірінші қатары бірінші көзді іліп аламыз. Енді бұл қатарда біз қазір сурет бойынша тоқитын боламыз. 2 теріс, 4 оң, 1, 2, 3, 4, мінекей дәл осылай осы қатардың аяғына дейін тоқып шығатын боламыз. Мінекей өрнегіміздің бірінші қатары аяқталды. Енді екінші қатар. 2 оң, енді ана жерде қараңыздар. 1 жіпті іліп аламыз. 1 теріс. 1 жіпті іліп аламыз. 2 теріс. 1 жіпті іліп аламыз. 3 теріс. 1 жіпті іліп аламыз. 4 теріс. Мінекей. Әуелі жіпті іліп аламыз, содан кейін барып терісті тоқитын боламыз. Дәл осылай осы қатардың аяғына дейін тоқып шығамыз. Мінекей. 2 оң, 1 жіпті іліп аламыз. 1 теріс, 1 жіпті іліп аламыз. 2 теріс, 1 жіпті іліп аламыз. 3 теріс, 1 жіпті іліп аламыз. 4 теріс. Соңғысы 2 оң. Осымен өрнегіміздің екінші қатары аяқталды. Енді үшінші қатар. 2 теріс. Енді қазір қараңыздар мінекей. Мына оңды тартып тұрып, оң білдеге жіберіп, осыны тартып тұрып, мына іліп алған жібімізді босатып жібереміз. Келесі екінші көзді де дәл солай істейтін боламыз. 3 және 4. Мінекей осылайна тартамыз. Мінекей ұзын көз болды ғой. Мінекей. Енді мынау бірінші мен екінші көзді, мынау 3 мен 4 көздің үстінен өткізетін боламыз. Мінекей. Мінекей сөйтеміз да бұл 4-еуін оң қылып тоқып шығатын боламыз. Мінекей. Тағы бір қайталап жіберейік. 2 теріс. Мынау оң көзді осылайна тартып тұрып, мынау іліп алған жіпті босатып жібереміз. Екінші көзді де дәл солай. 3, 4. Мінекей сөйтеміз, мынау жоғары қарай осылайна тартамыз. Бірінші мен екінші көзді алып, мынау келесі 3 мен 4 көздің үстінен осылайна өткіземіз. 4-еуін оң қылып тоқимыз. Мінекей соңғысы 2 теріс. Осымен өрнегіміздің 3-ші қатары аяқталды. Мінекей. Енді 4-ші қатар. 4-ші қатарда біз барлық көздерді сурет бойынша оңды оң, солды сол қылып тоқып шығамыз. Мінекей өрнегіміздің 4-ші қатарда аяқталды. Мінекей.
Көрдіңіздер ғой, иә? Қандай керемет, тамаша. Дәл осылай енді бірінші қатардан бастап қайттан қайталайтын боласыздар. Мінекей. Қандай керемет, тамаша. Мінекей, бүгінгі көрсетейін өрнегім осы болатын. Көріңіздер, тоқыңыздар, бұл сіздердің қолдарыңыздан келеді. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау саламатта болыңыздар. Жақсы.